Күн қайырлы болсын, аса құрметті қазағым. Назарыңызда Жанбол Шекербекұлы Рахматулла. Бүгін Кентау қаласындамын. Қалада шаруаларымен жүргем өзімнің. Сосын өтіп бара жатсам, мынандай сұмдық жағдайға куә болдым. Кәдімгі ауыз суы. Жерде көріп тұрсыздар, құбыр жүрген ау. Құбыр тесіліп, мынандай жағдай болып жатыр. Бір артезиан су деп ойлап қалмаңыздар, міне құбырдың жалғасы. Өйткені мына жерде ішінде көк құбыр көрініп тұр, 20-25-тік. Сонысы тесілген ба? Қазымдағы кісілермен сөйлесіп көрейік, не дейтін. Егер білмеген болсаңыздар, ауыз суы тұщы су. Жер планетасында, өзіміздің жер шарымызда, біздің Қазақстанда ғана емес, жалпы жер шарында шектеулі ғана Африканың қанша елдері бар. Өзіміздің Қазақстанның Алматының қасында да, Қазақстанның түрлі қалаларында талай қалалар, ауылдар бар. Осы тұщы суға, ауыз суына жете алмай отқан. Мына жерді мына кісілер бұрып қойған сияқты, өйткені үйлеріне ағып атқаннан кейін арыққа қарай, бұлай өздері үлкен арыққа қарай жол жасап қойып, көріп тұрсыздар. Қалай ағып жатқан, қазір сөйлесіп көрейік. Хабарластым екен суға. Хабарласпаған болса, қазір өзім хабарласайын. Ассалаумалейкум. Қалдарыңыз қалай? Жақсы. Аға, мен мұнда өтіп баратсам, мынандай жағдай болып жатыр. Мына жақта артезиан ба? Жердің астынан су ағып жатыр. Ой, бұл не ғой? Труба ғой. Жер астынан мөлдір су емес. Труба ғой, бұлай өтетін осырады, көпшіліктің бәрі шеті су. Бұна өкіметтің неге айттым, айтшысай суға. Мен күнеге звондайып, ой, заказ көп дейді, қабылдамайды. Бұна қарасы, бұна балдарды шомылмай жігіт түсіп, бір ғой, басқара болып жатыр бұна. Хабарласып қойдыңыздар ма анау жайлы? Бүгін болған жоқ па, нашар ба? Ой, бұл бір ай болды, бұл келеді тұр жоқ. Ол тұр анау жерде ағып жатыр, анау жақта да ағып жатыр. Бір ай бойы осылай жатыр дейсіз қой. Басында осындай жағдайды көргеннен кейін бірден арық жасап қойыпсыздар, өздеріңіз хабарласқансыздар ғой. Хабарласып жатырмыз, келеді тұр жоқ. Көрдіңіз бе, шұңқырда көрдіңіз бе, қандай шұңқыр қалай ағып жатқан. Трубканы алды ма, алған жоқ па? Ешқандай өз су, мынандай труба бар ғой, андай өтеді. Жоқ, ар жаққа звондадыңыздар ба, ашсай суға? Звондадым, бәрі звондап жатыр. Не дейді, ала ма трубканы, әлде алмай ма? Алады, жоқ, алады. Не дейді? Алады. Заказ көп дейді. Қойыңыз, заказ көп дейді ме? Дәл солай айтты ма? Заказ болғанда мына жерде балдар шомылып не? Ертең мұз болса, Құдай сақта. заказ болғанда мына істеу болмайды, естің алды заказ айттым. Ол түгі мына айтыңыз, ол жерде су ағып жатыр, ол жерде. Қайсына, жол ма алдымызда? Жол ар жағында колодцада да ағып жатыр. Қазір о жақта көреміз. Сонда хабар берсеңіздер. Әкіметке барам дедім, айттым, әкіметке барам дедім. Не дейді? Үндемейді. Үндемей ма? Барса бар деген сөз. Үндемесе келіскен ой, қолдарына не келеді деп. Мына қараса ешқандай шұңқыр болып жатыр. Балдар түсіп кетсе, мына жерге мына шұңқырға түсіп кетсе. Иә, көрініп тұр, мына камерадан дұрыс көрінбей тұр, иә. Тереңдігі, иә. Қандай терең? Балдардан қорқып жатыр мен. Балдар немелерім, алып жаса, жесер немелерім қазір ойнап түсіп кетсе, ішіне батады да кетеді. Иә, балалар мәселесі бір жөн, тағыдан ауыз су ғой, ауыз су өзімізде шектеулі емес па? Ауыз су, шектеулі, бір өзі су ағып жатыр. Мына судың да сұрауы бар дейді. Судың сұрауы бар ғой, жөндемеймін енді қашай болды бұны. Иә. Балдарды қорқып жатыр бұл немелерім. Қазір мен тіке жүре берейін ба әлде? Бұлай тіке жүріңіз да, тұрып анау. Сары газ ба? Жоқ, бері бір мен жақсы. Ана ит барадыр ғой? Иә. Су жерге барады, су жерде. Тағы да тесік бар дейсіз қой. Бәл жерде ағып жатыр. Ішін қарап кетіп Дәуре, мен бірнеше айдан кейін келем дегем. Мәнеке келдім. Ал мұнда осындай сұмдық болып жатыр. Судың да сұрауы бар. Білмеген болсаң, қазақта да, ұлтта да, дінде де бұнда мақалдар бар екен, білесің, суға қатысты. Мынауың енді семес. Құдай сақта. Мына толып бұлай қазір ағын. Мына ағын емес, жай тұр ғой дейтін болсаңыздар, жай тұратын су жерге сіңіп кетеді. Ағыны көрініп жатыр ғой. Міне, келіп жатыр жаңа құбырдан. Назақ батпақ балшық болған ау. Бізде Алматыда таудан былай сулар ағады, бірақ бұл жақта Кентауда ондай тау жоқ, алатау жоқ, су ағатындай
Орысша напор дейді ғой, көріп тұрсыз ғой қалай аватқанын. Дәурен, бүгін қазір мына видео шығады. Осы видеодан кейін бір 6 сағат, 5 сағат, 5 сағаттың ішінде жабылмайтын болса, мен сенің әр қисық тесігіңді бәрін зерттеп, анықтап, әр қайсысын күн сайын шығарып отыратын боламын.